Биыл ақпан сәуір айлары аралығында ауыл шаруашылығы өндірушілеріне 230 мың тонна дизель отыны жеткізілді. Энергетика вице-министрінің айтуынша, жанармай тапшылығы болмайды. Арзандатылған бағамен 400 мың тонна бөлінген. Тиеп жөнелту жұмыстары тәулік бойы қадағаланады, жыл соңына дейін дизель отынының ашық бөлінуін бақылау үшін директор базасын құру көзделген. Электронды ақпараттық жүйе жанар жағармайды шаруаларға тікелей жеткізуге мүмкіндік береді. Дизель отынына шекті баға бекітілген. Дегенмен кей өңірлерде құны әртүрлі болуы мүмкін, оның себебі тасымалға байланысты. Көктемгі екі жұмыстарына арналған дизель отынының бағасы мұнай өңдеу зауыттарында тоннасы 212 мың теңге құрайды. Литрінге шаққанда 176 теңге. Өңірлерге дейін жеткізуді және сақтауды ескере отырып, ауыл шаруашылық тауар өндірушілері үшін болжамды баға бөлшек сауда бағасынан орташа 15-30% төмен болу керек.